Bir Walkman'ın iki üyemiz, bir neşe koyan atı ısılarına sizlere körsetip ötük bitemen, yani bir material üstünde video material tayarlau arkalı bir neşe sosyal tarmaqlarda özünüzdün jeke brendinizde ravajlandırsanız boladı. Video ınağın bolsa like basıp kütüüdü, dostlarga jiberüüdü, hem de sakrayın kılıp koyuudu umutpan. Yende, en birinci kezekte siz ұсындай видео материал качество алы қылып, видео материал таялап алуыңыз керек. Бұл сіздің оғыңыз болады. Енді дауысына әтібар берін, качествосына әтібар берін, әмде видеоның мазмұнына әтібар берін. Видеоны таялап алғаннан кейін, оны ең бірінші Инстаграмға жайғастырамыз. Инстаграмда білесіздер, пост, видео, релес, история, сондайларға жайғастырсаңыз болады. Instagram бұл үшін сізге ешқандай пұл төлемейді. Сіз бұл арқылы өзіңізге аудитория жинап, сол аудиторияңызға белгілі бір рекламаны сату арқылы пұл істейсіз. Енді екінші осы видеоңызды TikTok-қа жайғастырсаңыз болады. Достар, бұл менің TikTok аккаунтым ашылғанына еле бір ай, жүргізіп бастағанына еле бір ай болған жоқ. Көрдіңіз, 500-ге шамалас подписчик жинадым. TikTok'ta көтерілу жүді аңсат. TikTok'ta да сондай подписчик жинайсыз, һәм оларға реклама сатасыз. Яғни, онда 10,000 подписчиктен өткеннен кейін сізге монетизация қосуға, яке қандай да бір сауғаларды алмастыруға мүмкіншілік болады. Бұл да қосымша пұл табу ұсылы. Төртінші, сіз оны YouTube-қа жайғастырасыз. YouTube сізге видеоңызды жайғастырған үшін, яғни видеоңызға рекламалар қойған үшін пұл төлейді. Я болмаса, монетизация қоспай-ақ, осындай подписчиктеріңізге реклама сату арқылы пұл істейсіз. Төртінші ұсылы бұл Telegram-ға жайғастыру арқылы. Яғни мегабайтын аз қылып, яки астына, осы видеоңыздың астына мазмұнын толық қылып, түсінікті қылып жазып, оны Telegram аудиторияңызға да жайғастырып барсаңыз, Telegram'da да бірталай подписчик жинап, ол жерге де реклама қою арқылы пұл істеп барсаңыз болады. Достар, бұны бір Walkman-ы 4-5 қоян ату ұсылы деп те атасақ та болады. Тек қана бір No деген жері музыкаларына әтібар беріңіз, себебі әр социал тармақта өзінің авторский құқығына ие музыкалар бар. Соларды ғана өзгертіп тұрсаңыз, қалған жағына видеолар жайғастырып, контент көтеріп, подписчиктеріңізді ровожландырып, рекламалар сатып, пұл істей берсеңіз болады.